Қостанайда Жітіқара мен Ресейдің Маринов елді мекені бағытындағы трасса және Арқалықтан Торғайға баратын жол жабық. Жергілікті маңыздағы жеті жолда көлік қозғалысына шектеу енгізілді. Ресми мәліметке сүйенсек, облыс бойынша 213 үйді су басқан. Тасқын судың ортасында қалған ауылдарға азық-түлік, тұрмыстық заттар тікұшақпен жеткізілді. Жан-жақтан келіп жатқан гуманитарлық көмекті еріктілер тізім бойынша бөліп, оны таратуға атсалысып жүр. Менің тілерім, халқым сабырлы болу керек. Өзімізді өзіміз үрейге бой алдырмауымыз керек. Бірінші бағыты ұйымшыл, ниет керек. Бөлінген заттарына азаматтар істеп жатыр. Соған мүмкіндік берейік, сабырлықпен, кезекпен тұрып, жасаған қайырын шүкіршілік етсін деп алайық.